Сәлем, бүгін тағы да Photoshop PixArt, әрдайымғыдай PixArt-қа кіреміз. Плюс батырмасын басамыз, сол жерден өзімізге таңдаған фотоны аламыз да, дәлше жұмыс істейміз. Біріншіден бізге добавить фото. Мен үнемі артқы фон ақ фотолар таңдаймын, егер сіздерде артқы фондарыңыз ақ болмай қалса, немесе үйде бір көптеген жиындарда суретке түсіп қалатын болсаңыздар, артқы фонды дәл осындай ақ қылу ол әрине оңай. Рисовать, біріншіден рисовать-қа кіресіздер. Батырманы басасыздар, өзіңізге ұнаған емес, мына бірінші кесті таңдайсыздар. Оның размерін неге үлкейтеміз. Осы жерден ұстановка басамыз, и мына жерден міндетті түрде ақ фонды таңдаймыз. Сосын дәл осылай артқы фондарыңызды ерінбей бояп шығасыздар. Бояп шыққан кезде сіздерден ақ фон шығады. Неге? Дәл осылай бояп шыққан кезде қазір мысал ретінде көрсетіп жатырмын. Әрине, дәл бұндай қылып боямайсыздар. Неге дәл осындай ақ фон шығару мүмкін. Бірақ та менде сурет онсыз да ақ, оны мен бірден Photoshop-қа өтсек. Добавить фото. Добавить фотоны басасыздар, мына жерден бізге керекті үйлерді аламыз. Керекті үйлер. Қаланың көшелері оны әрине табу оңай, Google-ге кіресіздер. Город немесе улица Манхэттен, улица Нью-Йорк, яғни өзіңізге қалаған қаланың суретін алсаңыздар болады. Енді бізге осы жерден мен Google-ге кіріп, бірден скриншот жасағаннан кейін осындай суретім үлкен болып, экранмен бірдей болып тұрады. Оны керек емес жерін алу үшін обрезать, неге? Обрезать-ты аласыздар. Обрезать етеміз, яғни қырқамыз шеттен. Неге өзімізге керек фото дайын болды. Оны шамалы қисайтамыз, суреттің бағытына қарап қисайтасыздар. Неге? Так, міне. И экранды басасыздар, экранды басқан кезде ең тура келетін неге? Енді шаштарында лишні бізде қалып тұр, ол үшін жоғарыдағы өшіргішті басасыздар. Неге өшіргішті басып, бізге керек емес жердегі қажеті жоқ жердегі не өшіріп тастайсыздар. Негізінде артқы фон таза ақ болғанда, бұл дәл осылай қалдық қалмайтын еді. Менде шамалы ломо араласқан фотома, яғни екі жағында қара түсті қысыңқы эффект бар. Размер кішірейт, қол егер қолдарыңыз түссе, қолдарыңызды міндетті түрде ашып алыңыздар. Себебі фотоңызда әдемі және де тұнық көрінеді. Мына жерде міндетті түрде шашын ашып аламыз. Шашына біз қазір басқа фон береміз. Денесіне тиіспеңіз. Енді шашын бояу керек. Шашын бояуға да арнайы бізде нелер бар. Неге ол үшін шаш бояйтын. Менде басқа да бояғыштар көп болатын, бірақ та оларды мен өшіріп тастадым. Неге бір шетке қоя тұрамыз бәрін. Надан бастаймыз. Экранды басасыздар тағы. Неге өзінде сурет. Мына жерден маска деген болады. Бұл жерден неке дәл осындай қызықты дүниелер қосып жіберуіңізге болады. Неке айжұлдыз шашы боялып, үстіндегі киімге қаланың үлгісін қою осылай. Яғни оңай. Добавить фото, суретті қоясыз, экранды басасыз. Сохранить етеміз.